12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Қайырдан ардақты көрермен, қалдарыңыз қалай? Таным көкжиегін бірге кенетек. Алдағы 1,5 сағат уақыттар алдындағы таңғы саздық ақпараттық Рауан бағдарламасының ұжымы өз жұмысын бастады. Қайырлы таң, Жамбыл жұртшылығы. Ерте оянған көрермен, есенсіздер ме? Арайлап атқан таңдарыңыз шуақты, берекелі, қуанышты, жағымды жаңалықтарға толы болсын дей отыра, біз бүгінгі эфирімізді бастаймыз. 1,5 сағаттық тікелей эфиріміз өздеріңізге арналады. Я, әдеттен озбай, уақыт созбай, бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Бүгінгі күнтізбе саны 17-ші жұлдызды көрсетіп тұр. Бейсенбінің берекесін тілейміз. Қайратан әртес, таңғы көңіл күйің қалай? Көңіл күйім керемет. Осы ретте біз өзімізді таныстыруды ұмытып кетіппіз. Менің бүгінгі эфир тізгінін ұстайтын әріптесім Нұр Шахризада және мен Аяжан. Көңіл күйім, бүгін менің көңіл күйім керемет, әдеттегідей, өзіңдегі көңіл күй қалай? Өзімдегі көңіл күй де тамаша, таңғы сағат 5-тен тұр эфирға дайындалып дегенде, жалпы көрерменге асық қалпымызда, қалайша көңіл күйіміз тамаша болмасқа. Жалпы таңертеңгілік көңіл күйді көтеретін ол адамның өзі деп ойлаймын, сондықтан да ұйқымыздан тұрғанда жақсы немесе жаман көңіл күйді таңдау бұл өзіңіздің еркіңізде. Сол бір жақсы көңіл күйді таңдап бүгін эфирге келіп қалған жайым бар. Арнайы сіздер үшін бүгінгі эфир тізгіншілері Аяжан екеуміз бүгін қызықты эфир, танымдық сюжет, сүмбелі сұхбат ұсынатын боламыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, Жамбыл арнасынан басқа арнаға бет бұрмаңыздар дегіміз келеді. Бізде де қаламызда ауа райы күрт суып кетті, байқамай да қалдық. Тіпті бүгін ауа райы сондай салқын болып тұр. Жалпы сенің көңіл күйің ауа райына байланысты ма осы ретте? Шыны керек, ауа райына тіпті менің көңіл күйім қатысы жоқ деп айтсам, дөп айтқаным болар. Шыны керек, өзімді, өзім ішкі жан дүниемді жалпы ретке келтіріп, шабыттандырам десем, сондай бір мендегі сезім. Кез келген ауа райы саған най береді деген сөз ғой. Маған еш кедергісін келтірмейді. Керемет. Жалпы қазіргі таңда шыны керек Тараздан бөлек Астана қалалары басқа бір шет жақтағы аймақтарда қар жауды. А бізде шыны керек біздегі құбылыс, яғни ауа райы ретімен күз десен, міне енді салқындап жатыр дегенде, қыста өз орнымен жалпы біздегі мезгіл өз қалпында әдемі бір ерекше құбылыстардың бірі деп айтсам. Күз өз орнымен күз, қыс өз орнымен қыс, көктем де өз орнымен, яғни ауа райы бір-біріне дұрыс ретпен кезек беріп жатыр десек те қателеспейміз деп ойлаймын. Жалпы біздің Тараз қаласы өзінің жайлы ауа райымен барлығына белгілі деп ойлаймын. Ал енді осы ретте біз алдында қателеспесем, сейсенбі күні біз эфирді Назира екеуміз жүргізген болатынбыз. Сол кезде Назирадан сұрағам осы сұрақты. Сенің көңіл күйіңді, таңғы көңіл күйіңді не көтереді? Жалпы көңіл күйіңе не әсер етеді? Сол кезде мен айтқам, менің таңғы көңіл күйіме таңғы ас, одан кейін жақсы әуен әсер етеді деп айтқам. Және сол ретте жақсы адамдардан ерекше хабарламалар, жақсы хабарлама алу, қайырлы таң дегенді естудің өзі менің жүрегіме жылу сыйлайды. Ал сенің көңіл күйің қалай көтеріледі таңертең? Сол жаңа айтқандай, өзімді өзім шабыттандырып, әсем әуен тыңдаймын дегенде, әрі одан бөле жалпы өзің айта өткенде таңғы ас бұл энергия көзі болып табылады ғой. Адамның көңіл күйін көтеретін ол өзі деп жатырмыз. Оны ары қарай серпілтетін әсем әуеннен орала отырып, бір таңғы ұйқыларыңыз ашылып, таңғы ұйқашырдан кейінгі жалпы бүгінгі арнамызға жаңадан қосылып жатқан көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Біз тікелей эфирдеміз, өздеріңізбен бірге Рауан бағдарламасы. Әріптес, бүгінгі күннің аталып отырған тақырыбын бөлісе отырсам, бүгінгі күннің тақырыбын біз жақсылық жасап жарысайықшы деп алып отырмыз. Дәл осы тақырып аясында ой білдіреміз десеңіздер, ендеше хабарласыңыз. Сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 8-72-68. Әрі бүгінгі жеке мереке иелері болатын болса, жүрек жарды ақ жарма тілектеріңізді арнасаңыздар, ендеше мархабат, қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Тақырып аясында айтар ой көп.
Дәл осы ретте, дәл қазір жұмысына асығып бара жатқан көрермен болса, немесе таңғы асы ішіп жатқан көрермен болса, астарыңыз дәмді болсын, бүгінгі жұмыс күндеріңіз табысты болсын деп өзіміздің де тілегімізді білдіреміз. Я, бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз жақсылық жасап жарысайық. Өте бір сондай жүрекке жылу сыйлайтын ерекше жақсы тақырып деп ойлаймын. 21-ші ғасырда тіпті, я, мына жерде енді қазір жаңалыққа толы заман деп айтсақ та болады, я, барлығы дамып жатқан заман, осы бір заманда жақсылыққа әр бір адам мұқтаж. Сондықтан да алып отырған тақырыбымыз бүгінгі таңда өте өзекті деп ойлаймын. Алдағы уақытта студиямызға қонақтар келеді, сүбелі сұхбаттар болады. Жалпы жақсылық жасау туралы біраз тың ақпараттармен бөлісіп, осы тақырып аясында біраз ой өрбітетінімізге біз сенімдіміз. Иә. Ата бабамыз қайырымдылықты сауапты істеп қабылдап, ұрпағын әрдайым жақсылыққа, әдептілікке, қайырымдылық пен мейірімділікке баулыған. Дәл осы тұстағы қайырымдылық адамның бойындағы ең асыл қасиеттердің бірі. Адамдар айналасындағы жандарға мейірімділік, қайырымдылықтар және таныта білсе, бұл яғни өзінің адамгершілігінің қарым-қатынастарының білдіретіндігі сөзсіз. Қайырымдылық жасасақ, қайырымдылық өзін көресің деген кезекті атамыздың бір осы бір дана сөзі есіме түсіп отыр. Қайырымдылық адам бойындағы ізгі іске бағытталатын әрі алтын қақпа тәріздес бұл ізгіліктің адамға деген жалпы адам болудағы таза ниет пен адамгершілік қарым-қатынасын көрсететін адамдардың бір-біріне деген сүйіспеншілігінің көмегі іспеттес болып табылады. Қайырымдылық адам бойындағы ізгілікке бағытталған аппараттың қақпа тәрізді бір қайырымдылықтың адам қашанда тура жолда болатыны сөзсіз. Жалпы осы бір қасиет жүрген адамның бойында табылатын кез келген қасиет, яғни бұл қай бір қасиет деп ойлайсың әріптес, адам бойына табылу керек деген қасиет? Ол әрине адамның жүрегіндегі мейірім деп ойлаймын. Ол табиғатқа болсын, адамдарға болсын, жалпы қоршаған ортаға өзіне деген мейірім деп ойлаймын. Толықтай келсем, бұл жақсылық дегендегі әр кісінің ісі, яғни бұл жамандары жақсылық әр кісінің ісі деп Мұхтар Әуезов өз сөзінде айтып кеткенде, жақсылық жасап жарасайықшы. Бүгінгі күндегі жалпы еріктілеріміз күні азаймаса көбейіп келе жатыр. Расында да, я, мейірімді жандар, абзал жандар деп айтқанымыздай, бүгінгі эфирімізден сол бір еріктілеріміз студиямыздың төрінен табылатын болады. Сіздермен сұхбат құрамыз. Жалпы жақсылық отқа күймес, суға батпас, гауһартас жарық қылмай жерде жатпас. Қолдан келсе етіңіз жақсылықты, жақсылықты еткендер жерде жатпас деген осы Майлы Қожаның тілге тиек еткен жақсылығын айта отырып, жалпы жақсылыққа жақсылық жасау ол әр адамның ісі, ал жамандыққа жақсылық ол ер кісінің, ер адамның ісі деп Мұхтар Әуезов айтқан екен. Яғни еш сұраусыз-ақ ізгілікке ізгілікпен жауап қайтару ол көптің қасиеті. Барлықтарыңызды осы ретте жақсылық жасауға шақырамыз. Құрметті көрермен, жақсылық жасау деген ол міндетті түрде адамға материалды тұрғыда көмек беру деген сөз емес. Сіз жақсылықты қалай жасай аласыз? Мысалы, жақсылықты жақсы сөз айтып, өзіңіздің жаныңыздағы, төңірегіңіздегі адамдардың жүрегіне жылу мен махаббат сыйлау арқылы оларға жақсылық жасай аласыз. Жалпы, күнделікті өмірде сен басқа адамдарға немесе өзіңе қандай жақсылық жасайсың? Осыдан бастап, кішкентай бір кішігірім мүмкін өзің қалыптастырған әдет, дағдылар бар шығар. Иә, әркез сөзін айта кеткендей, махаббат деп жатырсың ғой. Бұл адамның бойындағы жалпы жылу бір-біріне адам қарым-қатынас орнатса, яғни сол бір адамға жақсылық іспеттес деп айтқым келеді. Яғни барынша жанындағы жақын жандарыма жылы сөздер, яғни орысшалап айтқан комплимент дейміз ғой. Сол сөзімді айта жүретінім бар. Әрі жақсылық дегендегі дәл көз алдыма елестейтін бұл садақа, пітір садақамды жиі тастауға тырысамын. Керемет, керемет. Я, қазір айтып жатырсың ғой, енді жақсы сөздер айту, комплимент деп есіме бір жағдай түсіп кетті. Жалпы көшеде келе жатқан кезде кейде өте ашық адамдар болады ғой, өзінің ішіндегісін бірден білдіре беретін. Біз енді бөтен адамдарға барып, сіз қандай әдемісіз деп көбінесе айта алмаймыз, бірақ сондай бір өте батыл адамдар болады. Оның өзіне де бір жүрек керек. Иә, өзінің бір сезімін, жүрек жарды тілегін барып, сол адамның қасына барып айта алу, ол үлкен
ерлік деп білем. Сондай бөтен адамдардан бір жылы сөз есту, комплимент есту жүрегімді шынымен де сондай бір махаббатқа кернейді. Иә, дәл осы тұста сен өзің айтып өткенде, көшеден жиі бөтен адамдардан сол бір комплименттерді естіп жататын боламыз. Яғни сол бір жүрегімді жылытады. Шыны керек, барымша жылы сөздерімізді айта жүрейік. Иә, жақсылық жасағанда екінші біреуді қуантып, тіпті бақытқа бөленуге де болады. Сонымен қоса, ең бір осы жақсы сөздің жарым ырыс деп қазақ халқымызда бекер айтпасқа керек расында, иә? Иә, жақсы сөз жарым ырыс. Жақсылық жасау бірінші жақсы сөз айтудан, жақсы ойлаудан басталады. Тіпті біреу үшін дұға жасап тілек тілеудің өзі оған деген сенің жасаған жақсылығың және менің ойымша, егер сен жақсылықты шын ниетпен жасаған келсе, онда ол жақсылықты сен жария етпе. Мысалы, қарапайым өмірден алынған жағдай, я мысалы, өзіңнің әріптесіңнің, досыңның сырқаттанып қалғанын немесе белгілі бір жағдайға, мәселеге басын ауыртып бір мұңай отырған көрсең, соны сол адам үшін дұға жасап тілек тілеудің өзі сенің адамға жасаған жақсылығың болады. Сондықтан да жақсылық жасауға үнемі асығуымыз қажет. Иә, дәл осы тұстағы біздің ұйқысына енді оянып жатқан көрермендеріміз болатын болса, біз тікелей эфирде деп айтқымыз келеді. Біздің аталып отырған жақсылық жасап жарысайықшы тақырып аясында ой білдіріңіздер, сіздердің қоңырауларыңызды әлі де тағатсыздана күтудеміз. Біздің эфир өздеріңізбен көрікті эфирді қыздыра түсіңіздер. Я жақсылық жасау, жақсылық жасау деп жатырмыз. Енді қоғамның адамгершіліктің ақ туын көтеріп жүрген біздің еріктілерге де арналмақ бүгінгі эфиріміз. Өйткені студиямызға ерікті студенттер де келеді. Осы ретте өзіміз де студент болдық. Әлі күнге дейін студентпіз деп те айталам. Студент болып жалпы ерікті ретінде қоғамға бір тигізген пайдаң болды ма? Ерікті болып жалпы жұмыс жасап көрдің бе? Сен үшін ерікті деген ол қандай адам? Жалпы қазіргі таңда көп деген ұйымдар көп қой. Сол студент кезінде жалпы осы бір университет қабырғасында жүргенімде жайдарман деген сондай бір ұйымшыл ұйымға кіргенімде бізде жиі сол тәрбиелей отыра, яғни еріктілікке баулайтын, яғни біз көшедегі қала маңындағы қоқыстарды тазалап, сол бір табиғатты аялау мақсатындағы еріктілігіміз әлі күнге дейін көз алдымда. Жалпы жиі осындай табиғатқа шығып, ауланы тазартып дегенде жұмыстарды атқарып тұратыным бар. Одан бөлек үлкен қарияларымыз дегенде солардың үйлерін тазалап, сондай бір көмек қолын беріп тұрамын. Ерікті дегенде бұл ерікті дегеніміз, яғни бұл жүрек қолымен жасалатын, ешқандай бір қаражатқа әкелмейтін бір шынайы бір іштегі сезімдегі жалпы бұл адамға жақсылық жасаудың өзі бір мені қуанышқа бөлейді шын керек. Яғни жалпы ерікті болу ол адамның шынайы жүрек қалауы десек те қателеспейміз. Өйткені сенің ерікті ретінде атқарып жатқан жұмысыңның ешқандай былайша айтқан кезде өтемақысы жоқ, иә? Сен үшін саған бұл жұмысың үшін адамдарға көмектескенің үшін еш құрметті көрермен, дәл осы ретте сөзімді бөлейін. Бізге хабарласып отырған көрермен бар екен. Иә, алло, тыңдап отырмыз. Қайраттан. Қайырлысың айналайын. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін қасиетті бейсенбі күні жақсылық жасап жарысайықшы деген әдемі бір нұсқаны бізге тастаған екенсіздер. Соған қарап енді күніге таңертең тұрғаннан кейін бүкіл ауру сырқау бауырларыма күніге тілегімді білдіріп, жасым 74-те, бүгін менің туған інім луговой құланда Қазақстан колхозында тұрады туған күні, және осы Таразда екеуміз бірнеше жыл артекте бірге істедік. Қазір менің туған қызымдай, артымнан ескен сіңлімдей маған әр кезде қамқор болып жүреді. Зылиха дүйсенбекқызы, ол өзі неден айша бибі ауылынан, бірақ осы қалада тұрады. Сол кісілерді туған күнімен құттықтап, шын жүректен алланың нұры жаусын, денсаулықтары мықты болсын. Екеуі де менің жаңағы інім луговойда имам, тек қана жақсылықтың құшағында жақсылық жасауға ынтазар адамдар. Солардың жақсылығы жақсылыққа тола берсін. Бізден қайтпаса да алладан қайтып денін алла саулық беріп, бастары аман болып, бала шағаларының ортасында тыныштық берсін дейін. Сіздерге де үлкен сәттілік тілеймін. Елімізге, жерімізге алла тағала тыныштығын беріп, сіздер де жастардың дауысын естуге алла жазсын. Ауырыватқан пенделердің алла тағала шифасын алып, шифа тек қана алладан болсын. Аман болыңыздар. Әрине жақсылық жасаған өте жақсы. Жақсылық адамнан қайтпаса да алладан қайтады дейді. Сонда да жақсылық жасап
жарсайықшы, жақсылық жасай берейік. Жақсылықтың өзі, жақсылықтың қайтат. Жақсы тілектің өзі жүрегімізге нұр береді, күш береді, қуат береді. Аман болыңда, дендерің сау болсын. Бейсенқұл аға, Тараз қаласының тұрғынымын. Өмір бақи аптекада істедім, өзім педагогпін де, бірақ аптека саласында жұмыс істедім. Сау болыңыздар айналайын. Керемет, рахмет. Жанымызды қуаттаған осында бір ағжарма тілегіңізге алғысымызды білдіреміз. Иә, жеке мерекесі деп жатырмыз ғой. Туған күнмен біз де шын жүректен құттықтаймыз, өзіміздің тілегімізді білдіреміз. Бүгінгі таңымызды осындай жылы лебізіңізбен, тілегіңізбен бастап бергеніңіз үшін сізге көп-көп алғысымызды айтамыз. Құрметті көрермен, сіздердің де қоңырауларыңызды күтеміз. Өздеріңіз байқағандай, сіздердің бізге осы студиямызға хабарласқан қоңырауларыңыз біздің де жүрегімізді жылытып, біздің де көңіл-күйімізді көтереді. Аталған тақырыбымыз жақсылық жасап, жарысайық. Жалпы бұл тақырып төңірегінде өте көп нәрсе айтуға болады. Үзіксіз ойлар. Иә. Жалпы жақсылық жасау ол былайша айтқан кезде қазір пайда болған жалпы қайырымдылық деген нәрсе қазіргі заманда пайда болған нәрсе емес. Ол бұрын біздің ата-бабаларымыздан келе жатқан дәстүр екен. Ол қай дәстүр десек, ол бізде асар дәстүрі. Жалпы асар туралы білерің бар ма еді? Әрине білем. Жалпы бұл жақсылық деп жатырық, еріктілік деп жатырық. Бұл адам бойындағы бойына біткен бір ең ұлы қасиеттің бірі деп айтсам, артық айтқан болмас. Сәл осы бір ретте, иә, асар деп жатырсың ғой, яғни асар дегеніміз менің өзім білуімше кезіндегі жалпы қазіргі таңда да бір ауылда болып жатқан жұмысқа, яғни өз еріктіліктермен жақын туыстарын жинап асарлатып сол бір жұмысты бітіру деп ойлаймын. Өзің осы ретте қандай айтарым бар? Иә, бұл жерде ол үй салу болсын, басқа да игі бастамаларда болсын, көрші қолаң, туған туыстар барлығы жиылып сол бір адамға көмектесу ол асар дәстүрі екен. Әрі жұмыла көтерген жүк жеңіл ғой. Иә, иә, иә. Яғни құрметті көрермен, жалпы қайырымдылық жасау, қоғамға көмектесу, еліңе көмектесу, туған туысқандарыңа көмектесу ол қазір пайда болған белгілі бір ұстаным, белгілі бір таным емес. Ол бұрыннан біздің ата-бабаларымыздың қанымен бойымызға сіңген сол бір қайырымдылық жасау, мейірімділік жасау ол қанымызға сіңген сол бір керемет қасиет деп білемін. Сондықтан да жақсылық жасау ол бізде кейінгі ұрпаққа соны бір ерекше абыроймен бере алатын бір қасиет болу керек. Сондықтан да жақсылық жасауға асығуымыз қажет. Иә, жақсылық жасауды үрдіске айналдырудың өзі қандай бір ғанибет. Дәл осы ретте қонақтарымыз келетін болса, солардың қандай жақсылық жасағаны шыны керек сұхбат барысында бөлісер жатар. Ал дәл қазір біз әңгімеміздің әдемі жалғасын керемет сюжетке береміз. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазір керемет сюжетке кезек береміз. Династиясы мамандыққа адалдықта, отбасылық дәстүрдің сабақтастығын көрсетеді. Сонымен қатар атадан балаға жалғасқан мамандықтың мәртебесін, қоғам алдындағы беделін айқындайды. Аягөз ауданында еңбек жолын ішкі істер саласына арнаған Досымбаевтар әулеті бүгінде көпке үлгі. Ұрпақтары ата жолын қуып, қазіргі таңда полиция саласында абыройлы қызмет атқарып келеді. Қайратбек Досымбаев 1986 жылдан 2010 жылға дейін Аягөз қаласындағы ішкі істер органдарында түрлі лауазымда қызмет атқарған. Ширек ғасырға жуық еңбек өтілі бар тәртіп сақшысының ілкімді ісі көпке үлгі. Қайратбек пен жұбайы бір ұл, үш қыз тәрбиелеп отыр. Балалары әке жолын қуып, полиция болуды таңдаған. Келіні мен күйеу балалары да осы саланың сапында. Өзім сол бала кезімдегі арманым болған. Жаңа кішкентай кезімізде арманымызды ауылдың балаларыменен ойнап жүргеннің өзінде сол осы жол полициясының жаңағындай жазасына үйір болып, жаңағы сол ауылдың балаларын неменеге жол ережесін бұзуға сонда кішкентай болып тұрып соны нететінбіз. Сол кезде соған бейім болдық. Әке шешеміз сол адалдыққа, жаңағы халықпен жұмыс істегенде таза болуға сол үйретті. Соны өзіміз қанымызбен бірімізге біріміз берілген сияқты қанмен беріледі дейді ғой. Сол енді өзімнен кейінгі міне қызым да, ұлым да, күйеу балаларым да жаңағы осы саланы таңдап, келінім де сол бір салада жұмыс жасайды қазір.
Төлөбек Төлөмухаметов те әкесінен үлгі алып, қазір Аягөз қаласында аға жедел уәкіл қызметін атқарады, полиция майоры. Оның да жұбайы осы салада. Қайратбектің қызы Жадыра Досымбаеваның ел тыныштығын сақтау жолындағы қызметте жүргеніне 8 жылдан асқан. Бүгінде ол аудан бойынша қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында күрес жүргізуде. Бұл жолға бала кезден арманымыз, жаңағы әкеміз өмір бойы ішкі істер органдары саласында қызмет етті. Бала күнінен көз алдымызда нысанды киім кию үлгісін көрсетіп, жаңағы темірдей тәртіп орнатып, әкемізге қарап бой түзеп, осы салаға жаңағы әке жолын қуып келдік. Қиын емес, жаңағы арман қуып келгеннен кейін қыз бала болсақ та ерлермен қатар қоғамдық тәртіпті сақтап, сапта қызмет атқарудамыз. Әкімбек Қуанышбаев полицейлер әулетінің күйеу баласы. Ол құқық қорғау саласында 20 жылдан астам уақыт еңбек етіп келеді. Жауапты мамандықты таңдағанына өкінбейтінін айтады. Біріншіден мына полиция ішкі істер органдарында істеген өте ауыр жол деп ойлаймын. Күн түн демей осы жұмыс саланы таңдағаннан кейін бізде қай кезде келеміз, кетеміз, оны уақыт шектеусіз. Өйткені тәртіп солай, бірақ осы сала келгеніме өзім негізі қуанамын, өз арманыма жеттім деп ойлаймын. Бірінші енді адалдық қой, адалдық. Халыққа етене жақын болу керек. Полиция бірінші халықпен жақын араласып, халықтың мұң мұқтажын жағдайын білсе деп ойлаймын негізі. Полицейлер династиясының ұстанымы темірдей тәртіп пен халықпен тығыз қарым-қатынаста болу. Сонда ғана тынымсыз еңбек жемісін бермек. Досымбаевтар әулеті бір жыл бұрын мерейлі отбасы облыстық байқауында бірінші орынды жеңіп алған. Жаңа қосылған көрермендерге қайырлы таң, эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жақсылық жасап жарысайық. Аталған тақырып бойынша ой пікір білдірем десеңіздер, құрметті көрермен, мархабат. Біздің байланыс нөміріміз 453800, ал қала коды 87262. Дәл осы ретте студиямызға қонағымыз да келіп қалыпты, ал әріптес өзің таныстыра өтсең. Иә, орта толсын демекші, біздің алғашқы қонағымыз Қазақстан студенттерінің альянсы Жамбыл облыстық филиалының төрағасы Байпақ Дархан Қуанышұлы. Қайырлы таң, таңғы көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік, рахмет. Көңіл күй жақсы. Осы бағдарламаның арқасында ерте тұрып келдік. Иә, өзіңізді көргенімізге қуанышымыз, уақыт бөле келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Алғашқы сауалымды қойсам, ендеше 2023 жылдың үздік жастар ұйымында төрағалық етудесіз. Жастардан құралған ұйымның алға қойған мақсаты қандай? Енді біз құрылғаннан бастап айта кетейік, 2005 жылы Тараз мемлекеттік университетінде құрылған болатын. Енді ол кезде Бірғаным Айтынова деген министрліктің көмегімен деп айтқым келеді. Қазір Қазақстанның жоғарғы оқу орындарында 100-ден аса арнаулы оқу орындарында өзінің филиалы бар. Құрылғандағы мақсаты студенттің әлеуметтік мәселесін көтере отырып, жастарды ұйымдастырушылық деген мамандық бар ғой. Сол мамандықты оқымай-ақ ұйымдастырушы болуға, түрлі патриоттық, спорттық, одан да бөлек қандай шаралар бар жастардың өзінің рухани адамгершілікке баулу. Одан да бөлек әсіресе біздің командада шығармашылық жастар көп. Одан кейін волонтер болып көмектесіп, жетістікке жетіп, министрліктен алғыс хат алып жатқан жастарымыз бар деп айтқым келеді. Түрлі осындай белсенді жастардың басын біріктірген ұйым. Енді қазіргі таңда бұл ұйымда 12 филиал бар Жамбыл облысы бойынша. 12 филиалдан 500-ге жуық жас жұмыс жасап жатыр. Керемет. Ал жалпы енді дәл осы ретте сіз өзіңіздің қызметіңіз, өзіңіздің мамандығыңыз жайлы айта кетсеңіз, бұл ұйымға жалпы қалай келдіңіз? Өзіңіздің еңбек жолыңыз қалай болды? Сол жайлы айта кетсеңіз. Енді мен тоже волонтер болып бастадым. Жасыл ел деген Жасыл ел Тараз дейді, сондай да жұмыс жасадық. Одан бөлек колледжде активист болдық. 2018 жылы Меркі деген Меркі колледжінде президент болдық деп айтқым келеді. Сол жерлерде жастарды осындай шаралармен бастады. Кішігірім енді ол кезде қазір дегенде ауқымды деңгейде сборлар ашқан жоқпыз, бірақ ел жұрттың үйін тазалап көмектескен кездер болған. Одан кейін барып осы жаққа оқуға түстік. 7 жыл уақытымыз студенттік шаққа кетті. Енді алғашқы мамандығымыз дәнекерлеу ісі.
мамандық жағын сұрап отырсыздар. Одан кейін барып, осы Тараз өңірлік университетінде тарих мамандығын бітіргенбіз. Енді бұл ұйымға келудегі мақсатымыз Жас Отан деген ұйым болған. Сол ұйымнан белсенділік танытып, қасымыздағы достарымызбен бірге біз бөлек ұйым алайық, белсенді болайық, жастарды бір арнаға бұрайық деп осы ұйымды алып жұмыс жасадық. Енді жетістігі өте көп, оның барлығы Инстаграм парақшада негізі тұр деп айтсам болады. Одан да бөлек әлеуметтік желілеріміз бар, TikTok бар, өзіміздің арнайы дайындаған құжаттарымыз бар, оның ішіне көрсетуге де болады. Енді былтыр осы жақсы жұмыс жасаған арқасында жаңа сіз айтқандай үздік ұйымды алған болатынбыз деп айтқым келеді. Тамаша. Дәл осы ретте енді келесі сұрағымды әріптесім қойса, әріптесім қойғысы келіп отырған сияқты. Иә, өзіңіз айтып өткеніңізде, яғни қазіргі сіздің қызметіңіз қандай да бір мамандықты талап етпейтін жұмысыңыз, жұмыс түрі. Негізі екі мамандық бітірдік қой, бірақ дипломмен жұмыс жасасақ та мамандық бойынша жұмыс жасап жатқан жоқпыз. Осы активистік өмір арқылы жұмыс жасап жатыр. Қазір Тараз қалалық жастар ресурстық орталығының ұйымдастыру бөлімінің маманымын. Көптеген қаладағы іс-шараларды ұйымдастырып жүріп, байқап жүрген жастар осы талай эфирге не бергенбіз, сұхбат бергенбіз деп айтқым келеді. Сол, и біздің командадағы да биылғы бітірген алғашқы ұйымның түлектері деп айтсам болады, сол түлектер осындай жастар орталықтарында организатор болып, ұйымдастырушы болып жұмыс жасап жатыр. Жол білетін, жөн білетін жастар тұтас ұлттың ертеңі дегендей ақ, қазіргі таңдағы жастарымыздың бағыты қандай, қандай жұмыстар атқарылуда? Енді бағыты қандай деген кезде қазір жеңіл нәрсеге көп қызығады ғой жастар. TikTok-пен, тағы басқа деген сияқты әйтеуір сабақтың өзіне еніп тұрады баруға. Енді біз көп деген жастарды осындай... Дәл осы ретте сөзіңізді бөлем, айбетпеңіз бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Алло, тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкем, алаш жұрты, қайырлы таң, Рауан бағдарламасы, бірақ жүргізушілері, мен Жерба Елдарға, Мойынқұмнан Ұлдалан Бекмұрат, қалдарыңызға жақсына. Қайырлы таң, өзіңіздің көңіл күйіңіз қалай? Ойдағыдай, бәрі жақсы. Күнде жауын жашын болып жатыр еді, мынау Мойынқұм ауданының мәдениет күндері өтіп көруге де өтіп жүрмей жатырмыз енді. Күнде жаңбыр болып жатыр еді, бүгін өтіп жатырмыз енді, ашылмай тұр ғой күн. Басқа жағдайдың бәрі жақсы, өздеріңіз де жақсылық болса болды енді. Бейсенбі күндерге сәтті шығармашылық табыс тілеймін. Келіп отырған қонақтарға рахметімді айтамын енді. Ал енді жақсылық жөнінде айтып отырсыздар енді, жақсының жаны жәннат дейді, жақсыда кем жоқ, кептіде теу жоқ. Жақсының өзі де жақсы, сөзі де жақсы. Жақсы елдің мақтаны, жұпар гүлдің мақтаны деген сөз бар. Жақсы келді дегенше жақсы келді десеңші, жақсылықтың отын алып келді десеңші деген қазақта осындай қанатты жақсы сөздер бар енді. Жақсы деген жақсы ғой. Кішкентай баланың өзіне ескіріп қалған балаға жақсы десең кішкене мақтанып қалады. Жаман десең дүрбейіп, түрін жаман көрсетіп кетіп қалатын жағдай бар енді. Сондықтан ол адамға қалыптасқан нәрсе ғой енді. Оның бәрі тіршілік атаулының бәрінде де бар шығар енді, бәріне жан жан орнарда да бәрінде де мінез көк деген әртүрлі ғой енді. Сондықтан енді барлық жақсылық болғаннан кейін біз дүниеде өмір сүріп жатқаннан кейін жақсылық жасауымыз керек қой. Дүниемізде неше түрлі сұмдықтар болып жатыр, қақтығыстар болып жатыр. Бұл енді жақсылық емес қой, ол жамандық бұның барлығы. Сондықтан үлкендер кішіге, кішілер үлкенге кішкентай ілтипат білдіріп, үлкендігін білдіріп, кішілігін білдіріп, сондай жаңа амандасудың, сәлемдесудің өзі де жақсылыққа жататын мысалы. Соның жаңағы өздеріңіз айтып отырсыз, қамқоршы болып, қайырымдылық жасау, үлкен кісілердің жаңағы мүгедек кісілердің үйіне барып кішкене көмектесу, осының бәрі қайырымдылыққа, қамқорлыққа, жақсылыққа жататын нәрселер ғой. Осыны ұмытпасақ болды. Амандық етсін, жақсылық болсын, қазақ елінде аңқатын мерейтойын болсын деп тілегімді білдіремін. Рахмет. Сізге де рахмет, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет, сізге де өмірдегі барлық жақсылықты тілейміз. Жылы лебіздеріңізді білдіріп, сіздер де құрметті көрермен хабарласып отырыңыздар, ал біз әрмен қарай жалғастырамыз, сөзіңізді жалғастыра берсеңіз. Енді бұл жерде... Бүгінгі жастарымызды сол қандай бағытта жұмыстар атқарылуда? Бағыттар дегеніңізде, енді біздің ұйым туралы ғой, біз жанды көбінде енді бүгінгі тақырып жақсылық жасап жарсайық дейді ғой. Осы соңғы аптада, алдыңғы аптада 5 үйге жастар көмектесті біздің ұйымнан. Жаңағы мүмкіншілігі шектеулі жандар, соның ішінде жалғызбасты, қарт қария кісілер, одан бөлек бізге сәбезі деген бар Шамшырақтарда, сол жақтан звондап осындай көмектесіп жіберіңдерші деп барлығын әлеуметтік желіге салдық. Салынбай қалғаны да бар соның ішінде. Одан бөлек мынау тақырыпқа қатысты көптеген шаралар істедік. Соның ішінде мынау соңғы рет су тасқынынан зардап шеккен оралдық
bir otbasıga збор ашып, көмектесип, жана эле збор ашкан әріптестерімізге, достарымызға ақшалай сыйлық аударып, одан да бөлек, жаңандай бізде орталық штаб болды. Сол штабқа барып, продуктымен көмектескен болатынбыз осы ұйымның қасында. Енді одан да бөлек, жастар қазіргі таңда мынау республика күні келе жатыр, арнайы даталар бар. Күндер, сол күндерде белсенділік танытып жұмыс жасап жатыр. Ол жерде концерттік бағдарлама бар, ол жерде жаңағы челленджлер бар, оның ішіндегі ауқымды сайыстар бар. Мысалы, мынау Бейсен және болмыс деген кітапты білетін шығарсыздар. Сол кітаптың авторы бар, Санжар Керімбай деген кісі. Соның қаныш және ғылыми майдан дегеннің 21 күні ашылуы болады. Одан кейін барып бір ай өткеннен кейін студенттер күніне қарай осы Бейсен болмысқа қатысты үлкен байқау жариялап жатыр. Кітапты оқи отырып жастар ақша табады. Сол жерде кәсіпкерлер соны қолдап, қазіргі таңда соны ұйымдастырудамыз деп айтқым келеді. Енді одан да бөлек студенттер күні келе жатыр. Енді біз осы уақытқа дейін жастар бізге ұсыныс тастайды. Осындай шара ұйымдастырайық, мынандай істейік, осындай қызығушылығымыз бар еді дейді. Соны ақылдасып отырып, бірге бәріміз ұйымдастырамыз деп айтқым келеді. Иә, байқау деп жатырсыз ғой. Сол жерінде толық айтып өтсеңіз, сіздермен қалай байланысуға болады, оны қай жақтан көруге болады, шарттары қандай, ережелері бар ма дегенде. Енді бұл жерде Бейсен және болмыс деген кітапты оқиды. Ол жерде толыққанды оқыса, сол оқыған кітаптың ішінен сұрақ қояды. Сол сұрақтарға жауап беру арқылы орынды береді. Мысалға айта кетейік, 10 сұрақ қойды, соның 10-ына дұрыс жауап берген адам, ол бірінші орын деген сияқты. Оның ішіндегі одан аз жауап берген екінші орын, одан аз жауап берген үшінші орын. Енді одан да бөлек, қаржылай сыйлықтан да бөлек кітаптар бар, ынталандыру сыйлықтары бар. Енді біз жүлде қорын 110 мың теңге деп алып отырып, бірінші орынға 50 мың, екінші орынға 30 мың, үшінші орынға 20 мың, қалған қатысқаны үшін деген сияқты қып, ол жерде Бейсен болмысың арнайы қолымен қалып кеткен кітаптар бар, ол да естелік негізі, соны да берсек деген сияқты қып. Қандай да бір жас ерекшелікті қамтиды ма осы байқау? Енді біз 13 жастан 30 жасқа дейін деп қамтамасыз етіп отырмыз. Енді бұл форматын біз тағайындаудамыз. Өйткені әлі бір ай уақыт бар, енді ғана оны жүзеге асырып жатырық. Әлеуметтік желі бар, Қысқа Жамбыл облысы деген, сол жерде бірінші бетінде тұр деп айтсам болады. Сол жерде астына ережелер жазылған, менің номерім тұр, сол жерде хабарласса болады. Дәл осы ретте өзіңіздің сөзіңізді айта кеткеніңізде, қазіргі жастарымызда еліктеушілік басым деп жатырсыз. Енді сіздердің ұйымдарыңызда бес саусақ бірдей емес, неше түрлі, әртүрлі студенттер дегендей, оларды қалай ынталандырасыздар? Енді бірінші көбінде жаңағыдай жастарға қызығатын қызықты дүниелер жасап береміз. Жаңағы концерттік бағдарламалар, акустикалық кештер, сайыстар жасап береміз. Мысалы, спорттық іс-шара болсын, оларды жаңағыдай қаламызда болып жатқан, мысалы, қала күні өтті, сондай дүниелерге алып барамыз дегенде, ей, өз ішімізде тим билдинг ойындары дейді. Енді жастарға не қызық, соны істеп, ары қарай жұмыс жасаймыз. Енді одан да бөлек мынау келесі аптама арғы аптада жастарды ынталандыру мақсатында Түркістан шаһарына тур дейді ғой. Мысалы, қазіргі турлардың бағасы өте қымбат, 10-15 мың теңге деп, біз оның жарты бағасына, тіпті одан аз болуы мүмкін, барып қыдыртып қайтсақ деген сияқты қылып. Енді мен білмеймін, енді бүкіл жағдай жасап беріп жатырмық, белсенді болмаса ол да болмайды деген сияқты. И кейбір жастар, мысалы, біреу ораторлыққа қызығады, біреу жақсылық жасауға қызығады. Сол қызығушылық арқылы келіп жатқан жастар да бар деп айтқым келеді. Олардың ұсыныстарын орындау арқылы біз өз командамызды қабылдап жатырмыз. Сол торға өзіңіз бастап барасыз ба? Өзім бастап барамын. Ақ жол тілейміз сіздерге. Осы еріктілік деп жатырмыз ғой. Қазіргі жастарымыздың еріктілікке деген қандай да бір қаражатқа тәуелді болмай, өз еркімен жақсылық жасайтын жастарымыздың қарқыны қандай бүгіндегі? Негізі жақсы. Енді оны айта кетейік, мүмкін көріп те отқан жар. Бізде осы биыл бітірген егіз жігіттер бар. Ербол Нұрбол деген жігіт, мынау қыстың күні жолда апат болған кісілерге көмектескен Қордай ауданында. Сол жерде збор ашып, дәулеттен қорымен бірлесіп, ол жерде бізде көмектестік деп айтқым келеді. Студент жастар сол жерде, былайша айтқан кезде, өз ұйымымыздан группада бар, почти 90% атсалысты деп айтқым келеді. Түрлі әлеуметтік желілерге салдық. Барлығы салмасақ та, жаңағыдай жібермей тұрып звондаған жастар болды бізге. Мынаған қалай көмектесе аламыз, осындай кәсіпкер кісілер болды деген сияқты. Дұрыс, сондай, мысалы, Рамазан айында зборлар ашамыз. Мынау балалар үйіне бару үшін зборлар ашқан кездер болды. Ынталандыру ретінде бір нәрсе апарып берді. Сол кезде бізге звондайды жастар, көмегім бар еді, осындай деген сияқты. Енді
Bilmeyim, jastar jaksı deyip aytkım keledi. Al, jalpı osı, sizlerden uyumğa baram, men de belsende student bolam, deyitin jastar sizlerden uyumdarınızğa kalay kele aladı? Kalay kele aladı? Endi köp degen jastar tüsünbeu mümkün, sabahtan endi tıs. Mesela sabah tüske deyin bolsa, tüsten keyin bolsa tüske deyin, tüste bolatın bolsa tüsten keyin kelip, jol qalat bizge. Mekin jayımız 7928, bolmasa Instagram parakşağa öz ısınız pikirmen jazsa. Mümkün biz sırtta jürümüz, mümkün kay jerge jol qalat bolsa, biz baramız, eli sol jazsa şakırımız. Al, siz özünüzün sözünüzden tağı da ayta keteyim. Zbor aşamız deysizdir. Al, zbor kalay jüzege asadı? Jalpı sizler əlumettik jelide onu salasızdar ma? Kalay osu zbor barısı kalay jüzege asadı osu jayla ayta keteyim? Şimdi, köbünde əlumettik jeli o. Instagram parakşağı salamız, TikTok parakşağı salamız. Sosyede jastar 100 tengeden, 200 tengeden, köbünde 1000 tengeden. Men köp degen osu son qısın biz jana su tasqının zardap şekenge açtık. Köp kömektesken osu jastarın. O jerde бирөө соңгу тийин айдын салып жүрүп жаткан жаштарды көрдүк. Азыр сол жаштар силер менен сүхбөттөшөтүн болот, бизден кийин айта жатар деп ойлойм. Я, керемет. Жалпы бул сондай бир сабапты иш деп ойлойм, я, айткени бул уюмга энди келген жаштар алар эч кандай да өзүнүн исинин эч кандай өтөмөксүн алмайт, яны алар жүрөк калоо менен келип жатат го. Ал кийин мисалы дал азыр сиздің қызметтегідей жастар олар жалақы алады ма? Кейін олар мамандығын жалғастырып кете алады ма? Немесе ол осы бір жұмысқа белгілі бір қызмет ретінде қарай ала ма? Енді кәдімгідей жұмыс ретінде. Аха, бізде университетте ұйымдастыру деген мамандық бар. Қарасаңыз, сізді 4 жыл оқытады. А бірақ белсенді болып, активист болған жастар тіпті сол оқыған мамандардан қарағанда мықты жұмыс жасап жатады. Қазір кез келген жерге мен ойлаймын, мысалы қай бір мекеме бар, мұғалім болып тұрсаңыз да сіздің белсенділігіңізге қарайды депші. Сіз тек қана сабақпен шектелмей, оны түрлі сабақтың өзінде де қызықтырып сабақ өтетін жастар бар. Одан да бөлек мынау организатор қазір кез келген мектептерге, кез келген мекемелерге керек болып отыр. Педорганизатор дейді мысалы, сондайларға жұмысқа кіре алады. Мынау көп адам мамандығын сүймеуі мүмкін, бірақ осындай активистік өмірдің арқасында арнайы жұмысқа кіріп жатады. Айтып отырмын ғой, мысалы тек қана жастар орталығымен шектелмейді, организаторлық ұйымдар өте көп. Мысалы университеттерде, колледждерде арнайы жастар ісі жөніндегі маман бар. Сол жаққа барып жұмысқа тұра алады деп айтқым келеді. Енді біз активист болғандардың ішінде тек қана осы ұйымдастыру емес қой, оның ішінде мобилограф болуы мүмкін, оның ішінде жақсы сөйлейтін біреу болуы мүмкін, оның ішінде жаңа мұғалім болуы мүмкін. Бізге ұсыныстар түскен, бізде ұсынысындай жеке звондап, мынандай бала керек еді бізге, ол жақсы сөйлей алады екен. Асаба жігіттеріміз бар, одан да бөлек мынау ұстаз жігіттеріміз бар, қыздарымыз бар дейді. Соларды бізге шақырған болатын жұмысқа. Қазір солар жұмыста жұмыс жасап жүр негізі, оқуын бітіріп. Енді түрлі бағытта жұмыс жасағаннан кейін біз бірнеме шектемейміз ғой. Кез келген салада активист болу арқылы жұмыс жасауға болады деп айтқым келеді. Яғни сіздердің ұйымдарыңызда белсенді болу арқылы көптеген мүмкіндіктерге ие болуға болады, иә? Иә, жақсылық жасауда осы қазіргі таңда бүгінде, яғни қоғамда блогерлерімізге сыни көзқарас танытып жатады ғой халық. Расында да дәл осы тұстағы жасаған жақсылығын бөліспей-ақ қойса қайтеді деген сияқты әлеуметтік желіде сол бір видеоларды көріп жатамыз. Астындағы пікірлерді, сіздің көзқарасыңыз қандай әлеуметтік желіде жасаған жақсылығында видеоларды жүктеудегі? Жария ету, иә? Бізде енді андай ғой, жақсылық жасасаң да жақпайсың, жасамасаң да жақпайсың ғой жалпы негізі. Бірақ негізі андай міндет қып жариялаған дұрыс емес әрине, бірақ жариялаған өзім дұрыс деп ойлаймын. Себебі ана кісі жақсылық жасап жатыр екен, мысалы біреу көріп, неге мен де жасамасқа? Ынталандыру мақсаты. Аха, ынталандыру. Ендігіде ол жақсылық жасайды, сол кезде мен де бір өз үлесімді қосып кетейін дейтін адамдар болуы мүмкін. Ал жаңағындай сын пікір айтып, мысалы мынау Человек Маска деген кісі отыр, сол кісі Африкадағы кісілерге көмектескен ғой. Сөйтіп жаңағы комментария сөзін оқыдым, сол жерде неге қазаққа көмектеспейді, неге бүйтпейді деген сияқты сын пікірлер болып жатыр. Бірақ ол жалпы тек қана қазақ емес, жалпы мұсылман баласына көмектесіп жатқан бауырымыз ғой негізі. Негізі сын пікірлер өте көп. Бізде де андай комментарияда сын пікір болған, збор ашқан кезде. Ой, осы 100 теңгемен норманы жинала ма, мемлекет неге көмектеспейді деген сияқты. Вообще анау негізі ниетке байланысты бәрі. Қандай кішкентай ғана жақсылық жасасаң да енді ол сауабы сол кезде беріледі ғой. Жастарды былайша айтқан кезде жақсылыққа солай баулуға болады деп айтқым келеді.
Я сын пікірге қарамастан, егер ниетің түзу болса, онда жақсылықты жасай беру керек, я. Маған мынандай сын пікір айтылады деп, жақсылық жасауды тоқтатуға болмайды. Студиямызға келіп, керемет сұхбат бергеніңіз үшін көп-көп рахмет. Алдағы істеріңізге, жобаларыңызға, іс-шараларыңызға сәттілік тілейміз. Сіздерге де рахмет, шақырғандарыңызға үлкен. Жобаларыңыз жүзеге аса берсін, жұмыстарыңызға сәттілік. Белсенді жастар көп болсын деп айтқым келеді. Еліміздің дамуына үлес қосатын азамат пен азаматшалар көп болсын. Көп көп рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Табысқа толы шығармашылық бүгінгі күніңізге сәттілік. Қайырлы таң, қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз, өздеріңізбен бірге Рауан бағдарламасы. Иә, эфирімізді ары қарай жалғастыра отыра, бүгінгі күннің аталып отқан тақырыбы жақсылық жасап жарықсайықшы. Расында да дәл осы тақырып аясында бүгінгі, яғни қоғам ортасында еріктілікпен көзге түсіп жүрген жетістігі көп студенттерімізбен арамыз толысып жатыр. Қонақтарымызды таныстыра өтейін. Құттыбек Нұрғалиұлы және жанындағы сұлу да сымбатты Аружан Жандосқызы. Қайырлы таң, таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Саламатсыздар ма? Таңғы көңіл-күйіміз жақсы. Сол таңғы сағат 8-ден бастап қобалжып өзімізде дайындықпен келіп отырған жайымыз бар. Саламатсыздар ма? Көңіл-күйіміз жақсы. Иә, қобалжу деп жатырса, бүгінгі біздің эфирімізде алғаш рет қонақтасыздар ма? Еле бұрын сонда болып па едіңіздер? Негізі мен бірінші курстан бастап келіп жатырмын өз басым, бірақ енді араға уақыт салып енді көп шықпағаннан кейін де сәл болады екен қобалжып. Мен өмірімде бірінші рет сұхбат беріп жатырмын. Ой, сізге сәттілік тілеймін ендеше. Иә, сауалымызды бастайын. Қазіргі таңда қандай оқу орнында, қаншасыншы курста оқып жатырсыздар? Мамандықтарыңыз жөнінде айта өтсеңіздер. Иә. Мен Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінде биыл 4-ші курс, бітіруші курспын. Тарих мұғалімдерін даярлау мамандығында оқимын. Осы қоғамдық жұмысқа сол бірінші курстан университетке келгелен атсалысып көзге түсіп жатқан жайымыз бар. Мен Шерхан Мұртаза атындағы Халықаралық Тараз инновациялық институтының шығармашылық мамандықтар факультетінің дене шынықтыру және спорт мамандығының 3-ші курс студенті болып табыламын. Қазіргі таңда бізде Қазақстан студенттер альянсы ұйымының Шерхан институты бойынша филиалының төрағасы болып табыламын. Біздің ұйым, өз ұйым жайлы айта кететін болсақ, 2005 жылы Дулати университетінің көкзалында құрылған, оның ең алғашқы төрағасы бізде Дана Шуми деген, Дана Шуми болған. Осы ұйым біздің Жамбыл өңірінде ашылғандықтан ең үздік ұйымдардың бірі болып табылады. Иә, белсенді жастарымыз деп жатырмыз, осы қоғам ортасында өзінің үлесін қосып жүрген, дәл осы еріктілік бағытында ма сіздердің жұмыстарыңыз? Жалпы Қазақстан студенттер альянсы еріктілік бағытында ресми және бейресми мақсаттары бар. Ресми мақсаты бұл бізде студенттердің құқығын қорғау. Яғни жатақханадағы оқу орнында студенттерге қысым жасалса, мүмкін бір әділетсіздіктер болса, сол мақсаттар жұмыс жасаймыз. Бұл ресми мақсатымыз. Ал бейресми мақсатымыз ғылыми, мәдени және осы еріктілік бағытында да көптеген жұмыстар жасаймыз. Еріктілік бағытына келетін болсақ, бізде су тасқыны кезінде батыс өңірлеріне осы Жамбыл облысынан жастардың атынан деп қор ашып, соны үлкен ағаларымызға аманат етіп тапсырған жайымыз бар. Сол жинаған гуманитарлық көмектеріміз осы батыс өңірінің халқына жетіп, сол халықтың ықыласын алып кезеңдер болды. Иә, қазіргі таңда сол ұйымда, яғни екеуміз бірге бой көрсетіп жүрсіздер, иә? Иә, түсінгенімше. Қазақстан студенттер альянсы бұл республикалық студенттік қозғалыс, бұл жалпы тек Жамбыл облысында емес. Барлық облыстарда қамтиды. Барлық облыстарда қамтиды, және де осы Жамбыл облысында жоғарғы екі орын жаңағы Шерхан Мұртаза атындағы Халықаралық Тараз инновациялық институтында және Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінде. Әріптесім Аружан бұл бағын айтып өткендей Шерхан Мұртаза институтындағы филиалдың төрайымы, ал мен осы Дулати университеті бойынша төрайым және облыстық төрағаның орынбасары болып табыламын. Төрт жылдан бері жасап жатқан жұмысымыздың қорытындыласам, егер қоғамдық жұмыс бұл барлық жас үшін бір үлкен абырой міндет болып есептеледі. Елге қызмет ету, қоғамға қызмет ету
bunun özü bir ülken jaksılık. Jaksılıktın mısalığa biz karapayım türde kabuldanmamız gerek. Bu jaksılık degenimiz negizinden elge, otanga, tuğan jerge jasağan jaksılık, karapayım adamga jasağan jaksılık, tıptında bizde aytamızga oybay patriotizm, tuğdu jelberetip, änirende aytıp, нағыз патриотизм, нағыз туған жерге жасаған жақсылық ол жерде жатқан бір ғана қоқыстың өзін алып, соны өзінің орнына тастаудың өзі туған жерге жасаған жақсылық болып есептеледі. Ал енді жастар арасындағы бұл мәселені біз негізінен тәрбиелік бағытта жасаймыз. Жастармен көп жұмыс жасап, осы ең бірінші қоғамдық орындарда тазалық сақтау, тазалық мәдениетін дәріптеу мақсатында жұмыстар жүргізеді. Яғни патриоттық тұрғыдан егер әр бір қазақ, әр бір жас жігіт өзінің өз елінің азаматымын, өз елінің патриотымын дейтін болса, онда өзінің туған жерін таза ұстасын деген идеологиямен осындай жұмыстар жүргіземіз. Иә, бүгінде не көп ұйымдар көп дегенде жастардың басын қосып, оларды ынталандырып, жалпы көшбасшылыққа баулу мақсатындағы дәл осы ұйымды таңдауларыңызға не түрткі болды? Жалпы Қазақстан студенттерінің альянсы бұл басқа ұйымдардан ерекшелігін айтатын болсам, бізде облыста қазіргі таңда жалпы облыс емес, осы қаламызда тіркелген ресми 17 ұйым бар. 17 ұйымның әрқайсысының өзінің жеке бағыты бар. Біреуі тек волонтерлық бағытпен айналысады, біреуі тек шығармашылық бағытпен айналысады, ал біреуі тек креативпен айналысады. Ал Қазақстан студенттер альянсы бұл бір ғана емес, бірнеше бағыттарда жұмыс жасайды. Бағанаға айтып кеткендей ресми және бейресми мақсаттарымыз бар. Осы біздердің қазіргі таңда жасап жатқан жұмыстарымыз бұл бейресми және ол қоғамдық жұмыс, ғылыми, мәдени, еріктілік және жастардың шығармашылық өнерін дамыту мақсатында да көптеген жұмыстар жасаймыз. Осы біздің мен өзім жеке айтатын болсам, осы ұйымға қосылғалы мен үлкен аудиторияларда сөйлеуді үйрендім, яғни ораторлық қабілет дейді ғой. Сондай қабілетімді аштым. Ал бізде көптеген жастар ораторлық қабілеті болмаса да, өнер жағынан дамып, қазір беделді орындарда жұмыс жасап жатыр. Осы Жамбыл облысының полиция оркестрінде де істеп жатқан жастарымыз бар, театрда да, тіпті телевидениеде де істеп жатқан жастарымыз бар. Осы біздің ұйымға келіп, өзін ашып көрінген жастар олар. Яғни біздің ұйым ол жан-жақты қамтитын универсал ұйым болып табылады. Оған дәлел біздің Instagram парақшамыз Қыса Жамбыл облысы. Енді менің ең алғаш келуім, ол ең алғашқы бірінші курс студенттік шағымнан басталған. Данабек деген ағай қосқан етін. Сол кезден бастап 3 жылдан аса уақыт болыпты. 3 жылдың ішінде осы ұйымның арқасында жан-жақты дамуды, қаншама жерлерге, жетістіктерге жеттім. Айта кететін болсақ, яғни Шерхан институтының ректорының алғыс хаттарын, жастар ресурстық орталығының директорының алғыс хатын және де ең бастысы әкімнің алғыс хатын егер атанған жайым бар осы ұйымның арқасында. Иә, адам бойындағы өзі біле бермейтін қабілетін сан тараптан, сан қырлы жағынан ашатын осы бір өздеріңізге куәсі болып отырмыз. Жалпы сіздердің ойыңызша еріктілік деген не? Еріктілік бұл яғни бізде волонтерлық жұмыс мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2023 жылды, яғни волонтерлар жылы деп жариялады ғой. Жоқ, қателеспесем 2022 кешіресіздер. Бұл жердегі мақсат, яғни Қазақстандағы еріктілік қозғалысты дамыту. Неге деген сұрақ? Бізде дамыған өркениетті елдерде кез келген жұмысқа бару үшін ол мұғалім болсын, ол депутат болсын, ол әкім болсын, ең бірінші орында ол волонтер болу керек. Өзінің қызметін волонтер ретінде бастау керек. Неге? Бұл еріктіліктің астарын қарайтын болсақ, яғни бұл жақсылық жасау. Ал жақсылық жасау ол адамға үлкен бір қасиетті береді, яғни адамгершілік қасиетін береді. Ал егер адамның адамгершілік қасиеті болмаса, оның жасап жатқан жұмысы ол дұрыс бағытта жүрмейді. Яғни мысалы жақсылық жасау ол соқырдың көре алмайтын, керегін ести алмайтын дүниесі болып табылады. Қазіргі таңда біздің жастарымызды имандылыққа, қайырымдылыққа, игі істер жасауға баулу біздің басты мақсатымызға айналды.
Ya dal osu tustağa özlerinizin sol bir jetsiklerinizden bölüse otırsanızlar, qazirgi jege atqarıp jatqan jumıstarınız, yani yembekteriniz elinüde mi? İyi. Jalpı bizge xabarlasat köp degen negizinen qart kişiler, jalqız ostanalar var. Den sağlığı sır beretin kişiler var. Ol kişiler bizge xabarlasat. Osunday adreste menin üyim var. Osun kelip kömektessengizler bu деген ниет билдирет. Биз арине жаштар менен барабыз. Ол жерде биз көмөктөшкөндөн кийин үлкен кишилердин батасын алгандан кийин, ол кишилер менен сүхбатташкандан кийин, ол жердеги асер бөлөк болот. Себеби неге карт кишилер, карт кишилер не себепти жаштарга көмөктөшөйт? Анткени алар менен тилдешетин адам да керек. Алар менен сүйлөшөтүн адам да керек. Жалпы биз тек карт кишилерге гана барабыз. Балдар үйүнө де барып, концерттик бағдарлама коёбуз. Қарттар үйіне де дәл сондай форматта жұмыстар жүргіземіз. Өйткені адамның адаммен байланысы оны жоғарғы деңгейге көтереді. Ал біздің жасап жатқан жұмысымызда егер еріктілік қозғалысы болмаса, онда бұл біздің жасап жатқан жұмыс қоғамға пайдасыз деп есептелінеді. Өйткені неге? Ол жақсылық жасау адам мен адамды байланыстырады. Ортада мейірім пайда болады. Адамгершілік содан шығады. Яғни біз әр апта сайын сенбілік жұмыстарын өткіземіз. Және де қарттарым асыл қазынаматты акциясын, ардагерлерді ардақтай атты іс-шаралар ұйымдастырамыз. Әріптесім айтып өткендей, қарттар үйіне, балалар үйіне, әр апта сайын мұқтаж жандардың үйіне барып, барынша көмектесуге тырысамыз. Әрбір жасаған іс қайырлы іс қой, сол бір үлкен не кішісі болмайды. Барынша жақсылық жасауға тырысайық деген келеді біздің құрметті көрермендер. Жақсылық деп жатырмыз, сол бір айтсе де үлкен кішісі жоқ деген өзінде де бір іште бір осындай бір жасаған үлкен бір сауапты іс болды-ау деген сол бір сәттегі сезімдеріңізбен бөліссеңіз, ол қандай іс болды? Жалпы мен өзім қазіргі таңда оқып жатқан мамандығым бұл мұғалім ғой. Tarih pəni müğalim. Mektep kezde menin osu tarihta jaqsı oqıp, joğarğı dengeyge köterilüme sepdigin tegizgen müğalimler var. Mısalı atap aytatın bolsam Sabdenova Tındıqız apaylarım var. Kärimbaev Serge ağayım geografiya pəninin müğalimi. Asetov Nurlan ağaylarım var. Ol kişilerdin mağan aytqan bir sözü var etin. Biz sağan kömektesip jatqan joqpız. Biz sağan jaqsılıq jasap jatırıq. Sen de sen bunun qaytarımın өзгелерге жасап, жақсылық жасап қайтарды. Содан су тасқына кезінде біз бір жобаны қолға алдық. Сосы зардап шеккен өңірлердегі жастарды, яғни оқушы бітіруші түлектерді тегін ОБТ-ға дайындау. Тестке тегін ОБТ-ға дайындаймыз. Солай-ақ біз жастарымызға, халқымызға жақсылық жасап бір көмектесейік деген ниетпен және ол толықтай жүзеге асты. Біз дайындаған, біз оқытқан оқушылар қазір мықты университеттерде оқуға түскен. Әлі күнге дейін сөйлесіп тұрамыз. Өздерінің алғыстарын айтады. Сол кезде оның ләззаты енді бір бөлек. Сонда ағайларымның жақсылығын қайтарған болып есептелетін шығармын деп іштей бір ойлап қоямын енді өз басым. Сол бір сәт ерекше есіңізде, әрі жұмысыңыздың жемісі. Мысалы, кішкентай кезімізде үйдегілер айтатын, жақсылық жаса, елге көмегін тисін, ол нәрсе адамнан қайтпаса да Алладан қайтады деп. Біз қарттарымызға көмектескен кезде ол кісілердің батасын алу, сауабын, разылығын алу, ол айтып жеткізе алмайтын сезім деген келеді. Бүгінде көптеген жұмыстар атқарып жүрсіздер ғой. Бір істеріңізде шыны керек үлкен бір жауапкершілік дегендей, үлкен өмірдегі дәл осы тұстағы сіздердің, яғни осы еріктілік бағытындағы жақсылық жасауда өмірден түйген бір өмірлік көзқарастарыңыз бар ма? Қандай да бір? Мына қоғамдық жұмысқа келгеннен кейін біздің бір түсінгеніміз жауапкершілік. Кез келген жұмысқа ол жауапкершілікпен қарау керек. Неге? Өйткені жауапкершілік бұл жетістікке жетелейді. Жалпы осы біз еріктілік бағытында да басқа бағыттарда да жұмыс жасаған кезде өзіміз білетін дүниелерді басқаларға айтамыз, ал білмесек білетіндерді тауып сол кісілермен жолықтырамыз. Яғни бізде
Karşılık savatlıktan bilmiyor mıhtı kişiler var. Zan jağından biletin mıhtı kişiler var. Sol kişiler de alıp jastarmen жолтырып, өздерінің құқықтары болсын, қаржылық сауаттылығы болсын, тіпті қоғамдық жұмыстағы рөлі болсын, соның барлығын жастарға түсіндіру мақсатында жұмыстар жасаймыз. Бұның өзі біздің жастарға көрсетіп жатқан бір қолдауымыз деп есептейміз. Себебі неге? Өйткені жаңадан келген қоғамдық жұмысқа алғаш рет аяқ басып жатқан жастар, олар әлі оңы мен солын ажырата алмайды. Оларға дұрыс бағытта жол көрсетсең, олар алып кетеді. Ал егер оларға қолдау көрсетпей, олар қоғамның назарынан тыс қалса, онда ол жастарымыз ертең өздерінің өмірлік мәнін айқындай алмайды. Ал өмірін айқындай алмаған адамның өмірі ол бекер кеткен болып есептеледі. Сол үшін де бір адамның өмірін жақсартуға болса да септігін тигізу бұл біздің басты мақсатымыз. Тамаша. Аружан, өзіңіздегі өмірлік ұстанымыңыз қандай? Өмірлік ұстанымым жақсылық жасау, үлкендерге көмектесу, осы өмірде өз орнымды табу. Тамаша. Дәл осы ретте өзіңіз жаңа сөзіңізді айтып өткеніңізде осы ұйымға келгелі сөз сөйлеуді халықтың алдында еркін ой жеткізуді үйрендім деп жатырсыз. Өзіңіз сияқты дәл сол жас бала кезіңіздегідей қазіргі жасөспірім қалыптасып келе жатыр. Оларға берер қандай кеңесіңіз бар осы халық алдында сөйлеуге деген? Қандай өзіңіздің методикаңызбен бөлісесіз? Жалпы бұл ораторлық қабілет деген кез келген жерде адамды тығырықтан алып шығады. Яғни сөйлеу қабілеті дейді ғой. Сөйлеу адам өзінің ораторлық қабілетін дамыту үшін ең бірінші не істеу керек? Ол барып бірден аудиторияға шықпау керек. Ол ең бірінші сол аудиторияға шығу үшін, сөйлеу үшін оған бірінші дайындық керек. Ал дайындықты неден бастау керек? Дайындықты кітап оқудан бастау керек. Кітап оқымай ешбір адам ғалым да, ешбір адам ол мұғалім де бола алмайды. Ол барлық білім түптеп келгенде кітаптан табамыз. Ол ораторлық қабілетті дамытуға арналған небір ғалымдардың кітаптары бар. Мысалға, шешендік өнер, сөйлеу өнері деген кітаптары бар. Сол кітаптарда авторлар адам қай кезде қалай сөйлеу керек, қай жерде өзін қалай ұстау керек, кіммен қалай сөйлесу керек, соның барлығын егжей-тегжей түсіндірген. Ал мен де өз кезегімде өзімнің соңынан ерген жастарға да дәл солай айтам. Кітапты көп оқыңдар, кітап оқымай ешбір адам ол белсенді бола алмайды, ешбір адам ол білімді бола алмайды. Сондықтан да қай жерде болса да, кітапханада болса да, кітапты сатып алып болса да, кітап оқып білімдерінде арттырыңдар деп өзімнің соңынан ерген жастарға өзім кеңесімді беремін. Яғни кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы дегенде білімдермен сусынданып, жалпы процесте, яғни адамдармен тәжірибе жүзінде алмасуды басты назарда ұстаным дейсіз ғой. Жақсы. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғысымды білдіремін. Өздеріңізді көргендеріңізге қуаныштымыз. Дәл осы ретте сіздермен қоштаспаймыз. Алдағы күндері де жағымды жақсы жаңалықтарда көріскенше. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Сіздерге де рахмет. Рахмет. Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге қайырлы таң. Эфирде Рауан бағдарламасы. Тікелей эфиріміз дәрмен қарай жалғастырамыз. Студиямызға кезекті қонағымыз да келіп қалыпты. Таныстырып өтейін. Шаюсупов Сухрав Бақтиярұлы Асар Үмей қорының Жамбыл облысы бойынша ресми өкілі. Қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай? Күшті. Жақсы. Ал енді біз Асар Үмей деп жатырмыз. Барлығына белгілі Асар Үмей. Жалпы бұл Жамбыл облысында қашан ашылды? Жалпы сіздердің мақсаттарыңыз қандай? Қазір қандай жоба төңірегінде жұмыс жасап жатырсыздар? Осы ұйым туралы айта кетсеңіз. Негізі Асар Үмей қорына биыл 5 жыл болды. Аллаға шүкір. Тараз қаласына пандемия кезінен сол кезде ашылғанбыз де. Аллаға шүкір. Бірақ та Жамбыл облысы бойынша, Тараз қаласы бойынша айтып кетейін, 50-ден артық үй берілді. Керемет, керемет. Осында бір мұқтаж отбасылар былтырдан бастап, біз Асар Үмей қорымен жұмысты бастадық. Бір жылдың ішінде 25 отбасы үйлі болды, Аллаға шүкір, бүкіл Жамбыл облысы бойынша. Жалпы осы ретте өзіңіздің мамандығыңыз қандай, қай жерде оқыдыңыз, бұл Асар Үмей
қорына, ұйымына қалай келдіңіз? Жалпы жолыңыз қалай түсті бұған? Еңбек жолыңызбен бөліссеңіз. Қалай десем енді бір шай айтып кетейін. Біздің қанымызда енді намыс деген бар ғой. Иә. Негізі өзім мамандығым бұрынғы музыкант болып жұмыс істедім. Повар болып жұмыс істедім. Керемет. Негізі мебельщик. Енді разносторонний адамбыз ғой. Иә. Бірақ та адамның өзіне мінезіне байланысты, қалай десем, орысшасы ана зов сердца дейді ғой. Иә, жүректің қалауымен. Жүректің қалауымен. Папам әліге дейін айтады, негізі сауап істі бастайтын болсаң, өзіңді отбасынан баста. Өзі көп балалы отбасынан шыққанмын. Негізі тағы да өзім көп балалы әкемін. Өзім ұлтым өзбек болса, келіншегім ұлты қазақ. Бірақ та уже 17 жыл болды бірге өмір сүріп. Бірақ та пандемия кезінен не себеп болды? Сол пандемиядан волонтерское движение дейді, еріктілермен бірге халыққа қызмет жасап, жерге қатты тасыр болып қалды. Сол кезден бастап әліге дейін енді қайырымдылық жасап жүрміз. Біздің отбасымызда да жақсылықта жарысайық деп, біз бастайды сол жақсылықта жарысып жүреміз ғой. Бірақ та намысымыз жібермейді да, туған жеріміз. Енді шай отырып, енді қарап отырмаймыз ғой біз. Қаншама мұқтаж отбасылар да көп. Сол жәрдем бермесек енді болмайды да. Негізі қазақтарда бұрыннан деген асар деген сөз бар. Иә, иә. Сол бүкіл Қазақстан бойынша біздің қарапайым халқымыз бір-бірімізге көмек бермесек. Өте жасауға да жаның құмар жаның болса. Сол. Иә, өзіңіз Қосар Тараз қорының негізін қалаушысыз. Яғни осы қор туралы өзіңіздің аузыңыздан естігіміз келіп отыр. Біздің қорымыз Тараз бойынша осындай бір мұқтаж отбасылар қаншама обращение болады бізге. Негізі отбасылар продуктымен кішкене көмек берсеңіз деп, киім нелерден. Одан басқа тағы медицина жағынан сол отбасыларға көмек береміз. Бірақ біздің основной жұмысымыз сол баспана. Үймен қамтамасыз ету. Иә, қоғамдағы болып жатқан халықтың әл-ахуалы, жалпы тыныс тіршілігімен өзіңіз хабардарсыз дегенде, бүгіндегі халықтың жағдайы қалай? Бірақ та бір мысалы, былтыр ең бірінші отбасымыз үйлі болған. Қазір уақытқа дейін уже танымай қалысты осы отбасын. Бұл көп балалы отбасы, негізі осы отбасының бір ерекше бала бар. 4-ші стадия онкология, кішкентай қыз, 13 жасар. Былтырда осы отбасы үйлі болып, қазір енді осы отбасы өзінің офисін ашылған компьютерлік қызмет көрсету орталығы, Райануме деген. Былтырда бізді Асарме қорынан үлкен бір жоба басталған, кен жүрек мамбала деген. Сол қыз осы жобаның қатысушы. Бірақ та былтырдан бастап, бүгін биыл екінші поток, общий бір 14 қатысушысы болды. Сол мұқтаж отбасылардың балдары. Негізі осы балдар. Бірақ та ана бедный кедей деп айтамаймыз. Бірақ та өздері қандай бір талантты, бір еңбекқор балдар екені, біз өзіміз таң қалып отырмыз да, қандай екен балдар. Бірақ та ерекше деген, в кавычки деп айтамыз ғой, ерекше деген енді неме виду, что инвалид именно. Ерекше деген особенный бала қалай именно. Кейбірлер мысалы денсаулығы жоқ болса, бірақ ағалы өзінің орнында болады да. Иә. Осындай балдар біз ерекше деп айтамыз. Қазір Алла бұйырса біз осы қазанның 27-сіне Алматыға жол жүреміз. Ары қарай біз дейді. Алай жалғастыра береміз да осы жобаны. Былтырдан бүкіл Қазақстан бойынша 6 бала
Аланы қаламен Қытайға барады екен. Емделуге? Жоқ, оқуға. Оқуға, керемен. Сол жобаның арқылы олар қазір ағылшын, Қытай тілінде үйреніп жатыр. Иә, қордың 5 жылдық тарихы бар, үзіксіз жұмыс атқарылып жатқан игі істер, яғни осы жақсылық жасаудағы сіздердің бір бармақ тістеп қалған кездеріңіз болды ма? Әттеген-ай деген. Қалай десек, ондай Ондай болған жоқ. Қалай десем енді. Любой случай біз любой қандай бір істеріміз болса, біз кішкентей де болса себеп. Себепкерсіздер, иә. Біз бәріміз себепкерміз. Бірақ беру үшін бәрі Алла Тағала ғой. Яғни осы ретте жалпы қайырымдылық жасап жатқан кезде, жақсылық жасап жатқан кезде ең бастысы ол ниет, иә. Яғни өзіңе еленіп алмау, сен өзіңнің жай ғана себепкер екеніңді үнемі жадыңда ұстау өте маңызды, иә, осы ретте. Бәрі ниетке байланысты. Бірінші ниетіміз қандай болса, сол ниетке қарап біз осы амал жасауымыз керек. Бірақ та Аллаға шүкір ниетіміз түзу. Адалдықпен, шындықпен біз жұмыс істемейтін болсақ, ол береке де болмайды. Осы еріктіліктің жақсы не жаман тұстары болады ма? Болады негізі. Қалай айтып кетсем, пока мы не начали этим заниматься, вот әлі бастаған жұмыстар. Жоқ, біз уже қанша жылдан бері жұмыс істеп жатырмыз ғой біз. Волонтерская деятельность деген конкуренция деген ондай нәрсе бар. Конкуренция деген енді тағы да жақсылықта жарысайық деген сөз, да? Енді ол мағынасы жақсы ғой. Жақсылықта соревноваться в благих деяниях. Бірақ та конкуренцияда ол жағына тоже бәрі бірде бәсекелестік бар, иә, жақсылықтан болса. Бірақ та айтамын ғой, бәрі ниетке байланысты. Бірақ жақсылықтан осындай бәсекелестік болу ол қуантатын да жағдай деп ойлаймын, өйткені әрбір адам жақсылық жасауға ұмтылатын болса, әрбір адам жақсылық жасаумен жарысатын болса, онда жақсылық жасайтын адамдардың көп болып жатқандығының бір көрінісі десек те болатын сияқты. Өзім туралы айтсам, жүректе қатты өтіп кетеді. Страшно. Ондай тана көсіптің тасыр болғанда негізі келіп отбасыларына қарастырамыз ғой, модерация, мониторинг. Отбасыларының жағдайын көргеннен кейін жүрегіңіз езіліп кетеді да. Қатты езіледі. Бірақ та сол кезде біздің намысымыз уже жібермейді да. В любом случае біз осы отбасыға жәрдем беру керекпіз. Яғни жүректегі сол бір осы отбасыға мен көмектесуім керек деген сондай бір рух, намыс оянып кетеді ғой, иә. Жақсы, ал сіздерде осы қазіргі таңда сбор ашу жалпы барысы қалай жүзеге асады? Сіздер әлеуметтік желіде барсыздар ма? Жалпы қалай сбор ашасыздар? Қалай көмектесесіздер? Осы жұмыстың жалпы барысымен бөлісе кетсеңіз. Әр жұма күні жұма енді барлық біздің мұсылмандарымыз күні ғой, енді бір керемет үлкен мейрам біз үшін. Әр жұма күні бір сбор ашылады бізде. Сбор ашылғанда бір сборный отбасы, жағдайлары өте қиын отбасылардан басталады бізде. Негізі жексенбі күні екінші отбасы сборға шығады. Сосын дүйсенбі күнге дейін, дүйсенбі күні бізде отчет болады. Отчет негізі 3 күннің ішінде қанша қаражат жиналды. Бірақ бүкіл Қазақстан бойынша бізде қаражат деді, садақаларын береді. Каспий арқылы Каспийге кіріп, поезде асар ме деп теріп, халқымыз жүрекке байланысты енді қандай бір енді садақаларын аударады да, даже әңгіме сол как бы не в количестве дейді, бірақ та сол шын жүректе 100 теңге болса, 200 теңге, 500 теңге, 1000 теңге аударатын болса, 3 күннің ішінде Алланы қалауымен 20-30, кейбірде бір-екі рет болды, 50 миллионға дейін қаражат жиналады. Енді қараңыз, біздің халқымызда, Қазақстан қарапайым халқымыз, 90% ол қарапайым халқы, простой. Ана 100 теңге, 200 теңге, 500 теңге аударатын. Бірақ қалған 10% ол енді
бизнесмен, спонсорлар. Осындай адамдар уже миллиондап Алла разылығы үшін бөледі. Жақсы, осы студиямызға келіп, керемет сұхбат бергеніңіз үшін, жақсы ақпараттармен бөліскеніңіз үшін көп-көп рахмет. Алдағы істеріңізге сіздерге сәттілік тілейміз. Істеріңіз берекесімен болсын. Иә, жасап жатқан жақсылығыңыз еліне берсін. Өзіңіз айтып жатсыз ғой, көп балалы балалардың әкесімін деп, сол жалпы түбі бір жақсысаған жақсылығын ұрпағының алдына шығар дегенде ізгі тілектес біз өзіңізге. Алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Иә, құрметті көрермен, біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Келесі кезекте әдемі сюжетке береміз. Құрметті кітап сүйер қауым, Тараз қаласы орталықтандырылған көпшілік кітапханалар жүйесі жаңа кітаптарға жарқын жол жобасы аясында кітапхана қорына келіп түскен жаңа әдебиеттерді ұсынады. Айта кететін болсақ, Арасанбай Есеновтың «Ала шапқын», Өтебай Қанахиннің «Жер басып жүрсем», Тахауи Ахтановтың «Боран» атты әдебиеттері топтастырылып отыр. Соның ішінде Ильяс Есенберлиннің «Мұхиттан өткен қайық» атты кітабын ұсынамын. «Мұхиттан өткен қайық» қазақ әдебиетінде ең көп роман жазған қаламгер Ильяс Есенберлиннің көп қырлы жарқын шығармасы. Автор энциклопедиялық терең білімі, ұшқыр ойы және қарымды қаламымен өз халқының дәуірлер қатпарын қамтитын кең ауқымды тарихи шығармалар жазды. Ол туындылары туған жерінде көптің көңілін баурап, жүрегін жаулады. Әрі көп деген тілдерге аударылып, бүкіл әлемге таралды. Алайда, мұна мұхиттан өткен қайық, өмір баяндық романы туралы олай айталмаймыз. Өйткені, ол 1960 жылдардың аяғында бір демден жазылғанымен әрі қарай 30 жылға жуық уақыт жарияланбады. Бақытсыз сәбидің өз әке-шешесінің сүйікті перзентіне айналғаны тәрізді, өзекті өртер үміті іспетті шығармасында жазушы өзінің өмірге құштарлығы мен халқына қалтқысыз қалай сүйгенін жасырмай жайып салған екен. Есенберлин көбінесе маңызды кейіпкерлерінің бейнесін ойша тірілтіп, олардың тағдырын жүрегінің сүзгісінен өткізіп, олар бастан кешкен тарихи оқиғалар ортасында өзі жүргендей. Алыста қалған өткен замандарға жиі-жиі еніп кететін. Бұл оған сол замандар жайлы өзінше ой түйіндеуге мүмкіндік берді. Бәлкім, сондықтан жазушының соңғы романы «Мұхиттан өткен қайық» соншалықты адамгершілікке толы, әрі нәзік те айқын жазылса керек. Бұл басылым тек авторды еске алу және талантына тағзым ету ғана емес, сонымен қатар қазақ әдебиетінің бір тұлғасына қатысты әділдікті қалпына келтіру жолының жалғасы десек те болады. Уақыттың өзі уақытша дегенде бізге берілген уақытты өз мәресіне жетіп қалды. Өмірді сүре білейік жалпы бүгінгі хабарымыздың қорытындысы жүректегі иман мен мейірімді бірге ұстап жақсылық жасай білейікші. Иә, жақсылық жасау әрбір күнімізден, әрбір сәтімізден басталады. Дәл қазір жаныңызда отырған адамдарға жылу беріп, оған жақсы сөз айту сіздің де бір осы өзіңізге де, өзгеңізге де тигізген жақсылығыңыз деп білеміз. Бүгінгі эфирімізде сүбелі сұхбат та болды, бізді жақсылыққа ынталандыратын әдемі әңгіме де өрбіді. Жалпы эфиріміз бүгін жақсы өткен сияқты. Иә, өз деңгейінде сіздермен қоштаспаймыз. Біз дәл бүгінгі эфирге сіздерге сау болыңыздар дейміз. Жағымды жақсы жаңалықтарда көріскенше.